Алынған Калима Оңғарқызы. Несіпбек Айтұлы, «Ана тілім». Ана тілім, жүрегісің анамның. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін, сенсіз мынау керегіне ғаламның. Сенің әрбір тынысымен күн кешем, сен арқылы тіршілікпен тілдесем. Келбетіңе қалай түзу қараймын, ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқан дүниеде сұрықсам, сенің арқан жүзіп ішіп тұныққан. Туған тілімді ұмытқаным емес пе, туған тілім, егер сені ұмытсам. Қабдыраш Фарида Бауыржан қызы, өз өлеңі «Ел мақтаны болыңдар». Айналайын балғындар, алға қадам басыңдар. Орталықтағы үйірмеден сендер өсіп толыңдар. Ел мақтаны болыңдар, оқысам білім жолығар. Мезет салған білімін орталықта толығар.